Быйыл Ақан Сері Қорамсаулың 180 жылдығы. Ақын, әнші, әрі сазгер Ақмола өңірінің үлкен Қоскөл аумағында дүниеге келген. Атаулы датаға орай еліміз бойынша түрлі шаралар ұйымдастырылды. Әншіліктің ақтаңгері Ақан Сері дәл осындай атаумен облыс орталығындағы 14-ші мектептің оқытушылары әдеби сазды кеш өткізді. Ақан Сері өмір шындығын үлкен суреткерлікпен жырлаған заманның асқақ ақыны ғана емес, мұңшылда сыршыл, әншілік орындаушылық өнерімен танылған өзгеше дарын иесі. Оның композиторлығы ақындығынан кем түспейді. Жасында айналасына әнші күйші жастарды жинап ел аралаған. Номер 14-ші орта мектебінің оқушылары Ақан Серінің 180 жылдығына орай шараға жақсы дайындалыпты. Ақтоқты есімі Ақан Серінің шығармаларында көп кездеседі. Ақтоқты айға бітсе сендей көреді, тау тамсалып тастай еріп. Көргенін жанарынан көзімнен. Сенде жоқ ойдан қуат, ойдан ерік. Ай, Ақтоқты, Ақтоқты, тал басында мың көпті. Қатар қойса алып кеп, қор қызында мың көпті. Аманбысын, Ақтоқты. Ол кісі қазақ елінің ақыны, әншісі, сазгері. Қойылымды жоғары деңгейде қоя алдық. Және де монологты керемет деңгейде орындап шығалдық деген ойдамыз. Бәріміз бірге атсалыстық. Мектеп оқушылары арасында қазақтың салт-дәстүр мен әдет-ғұрпын дәріптеу, ұлттық өнерге баулу. Бұл тұрғыдан келгенде қалалық ақпараттық кітапханалар жүйесі шығармашылық байланыс пен әріптестікті нығайтуға зор үлес қосып келеді. Ақан Сері тұлғасының тарихи әрі мәдени маңызын насихаттау. Қазақ халқының мәңгілік музыкалық қорына енген ақынның мұрасын кеңінен таратуды да көздеп отыр. Нөмір 14-ші орта мектеп Ақан Серінің 180 жылдығына арнап әдемі әдеби сазды шара өткізді. Балалар өте жақсы дайындалған, үлкен дайындық көрсетті. Тәрбиелік мәні зор, жақсы әдеби сазды шара өтті деп толық айта аламыз. Бүгін Ақан Сері атамызға балалардың ұйымдастыруымен өттік, куәсі болдық, қуаныштымыз. Өскелең ұрпақтың, жас ұрпақтың кезіндегі бабаларымыздың өлеңдерін жаттап осылай насихаттап жатса, бұл біздің жастарымыздың өскені, рухани дамыған деп білеміз. Лаура Дәулетбек, Дархан Мүжібаев, Көкше ақпарат.